таланттарды тоғыстырған байқау. Астана қаласының 20 және Қызылорданың 200 жылдығына орай ұйымдастырылған Кеңес Дүйсекеев атындағы республикалық туған жер әншілер конкурсы мәреге жетті. Осымен 6-шы рет өткізілген өнер додасына еліміздің барлық өңірінен 18 талапкер қатысып, сыр көгін әсем әнге бөледі. Жүрекпен айтылған ән ғана жүрекке жетіп, жан дүниеңді рахатқа бөлейді. Мұны оңтүстік Қазақстан облысынан келген өнерлі жігіттер дәлелдеді. Талантты жастардан құрылған сарын тобы бұл конкурсқа ерекше дайындықпен келіпті. Бұған дейін де талай өнер додаларына қатысып, топ жарып жүрген әншілер, көрнекті композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Кеңес Дүйсекеев атындағы конкурста да жүлдеден үмітті. Бірінші рет қатысып жатырмыз бұл конкурсқа. Жалпы біздің осы сарын тобына келер болсақ, құрылғанымызға негізі бір жылдың көлемі болды. Енді бір жылда бір 5 конкурсты өткізіп, Аллаға шүкір бәрінен басшыда алып келе жатырмыз. Енді осы Қызылорда сыр өңірі, жыр өңірі дейді ғой, енді осы сыр өңіріне келіп, осы Кеңес Дүйсекеев ағамыздың Асыл Ана деген бір керемет туындысын алып, жаңаша бағытта жаңарды бәрінде бір жаңа үн қосып дегендей жаңа өнімен алып келдік. Сыр тумасы, тарлан талант, ерекше дарын иесі Кеңес Дүйсекеев бүгінге дейін 200-ден астам ән жазып, қазақ өнерінде айқын қолтаңбасын қалдырып та үлгерді. Композитордың әсем әуендері қазіргі таңда көптеген эстрада жұлдыздарының төл құжаты ретінде айтылып жүр. Сондай әндердің бірі Өкінбесен. Конкурста бұл әнді атыраулық өнерпаз Мұратбек Жұманов орында көпшіліктің қошеметіне бөленді. Көрермендердің ықыласы өте керемет, сырайлы өте керемет қарсы алды. Көп рахметімді айтамын. Өзімнің ойым бойынша, Қазақстан бойынша үлкен деңгейдегі конкурс. Біздің өзіміздің музыкалық тілмен айтқанда фирмачтардың жиналатын жері ғой. Өте жоғары деңгейде өту деп. Осымен 6-шы мәрте өткізілген байқау бұған дейін талай жастың қаратын қатайтып, шығармашылығын шыңдап үлкен сахналарға жол ашты. Конкурстың мақсаты да осы болатын. Дарынды композитор Кеңес Дүйсекеевтің әндерін насихаттау арқылы жарық жұлдыздарды анықтау. Талапкерлердің өнерін Кеңес Дүйсекеев бастаған белгілі өнер иелері бағалап, әділ бағасын берді. Шәмші ағамыз айтқан, ән жақсы әншіден деген. Әншіге көп-көп байланысты. Мына қазір мысалы бір 15 шақты үміткерді тыңдадық. Жаман емес, бірақ бұларда әннің бір тол комплекске қараған кезде, мына әнгі образға ену, әнді ішіне сезіну, қайта түлетіп тұрғызу, бұл енді шебердің қолынан келеді. Бір жағынан дауыс жақсы, екінші жағынан осының бір жағынан образға ену мәселесі, сахнаны меңгеру, игеру мәселесі жетпей жатыр да. Бұл енді көбірек сахнаға шыға беру керек. Талапкерлер байқау шарты бойынша екі кезеңде өнер көрсетті. Бірінші Кеңес Дүйсекеевтің әндерін орындаса, екінші еркін тақырыпты ән шырғап көрерменге рухани азық сыйлады. Айта кетейік, республикалық туған жер әншілер конкурсының жеңімпаздары бүгін, яғни жас жұлдыздардың қатысуымен өтетін гала-концертте марапатталады. Сондай-ақ бұл кеште Кеңес Дүйсекеевтің Қызылорда қаласының 200 жылдығына арналған «Сыр ел» атты жаңа әннің тұсауы кесіледі. Әкімжан Жолтаев, Иса Шәріпов, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.